Құрметті жақсылар, бүгін Темірланның шаңырағында, жалпы ауызашарға келдік. Бәрі сот. Бәрі бар бұл жерде, жақсылар мен жайсаңдар. Класстастармен бүгін жиналып, короче. Ниеттессе, мына қыздың аты Айдана екен, жаңа танысып жатыр. Келін боламын дейді, дайынмын дейді. Тәубем. Ал ниет қабыл болсын, ең бастысы. Баршаңыздың ниеттеріңіз қабыл болсын. Какова красота. Иә, бәрі. Телефон, иә? Все, уже ауыз ашатын уақыт болып қалып жатыр. Мына жақта ақырындап жігіттер, қыздар барлығы. Ты не ты, когда голоден болып жатыр. Кому чё деп. Ауыз ашуға уақыт аз қалды, бәрі прям уже подготовка, кипиш. Ой, дайте. Ақырындап қонақтардың барлықтары жиналып жатыр. Ауызашарға деп айтқан болатынбыз, ауызашар уақыты келіп қалды. Қосаяқтан басқа ешкіммен араласпайсың ба деген жандарға міне дәлел: менің сестраларым мені туған күнімен құттықтап. Ой, ауызашарға дейін кішкене ғана уақыт қалды. Енді білмеймін, мына дастарханға қарап, прям слюнки текут, все очень аппетитно. Ой, Мадинок. Алла разы болсын. Классно. Мына машинаға қараңыздар, әдемі машина. Біз келдік Мадина мен Темірланның шаңырағына. Құдай қаласа, осындай шаңырақ бұйырсын Тима мен Мадинаға. Ауызашарға.